Төртінші Б сынып оқушысы Исмағұл Жайна. Мәшһүр Жүсіп, Мәшһүрдің өзін таныстыруы. Тірлік пен денсаулықта баста бағым, онан соңғы дәулетім тіл мен жағым. Құдай берген 12 мүшелерім, өз жүрегім өзіме алтын тағым. Алты жайылып кеткен атым, жүрген жерім ду базар қылып хатым. Ұстаз тұрдың қымбатты болып жәрдем, бір ұшсам кете берем бар қанатым. Баянауыл, Қызылтау өскен жерім, кірім жуып, кіндігім кескен жерім. Қалам, сия қағазды қолыма алсам, келе қоршап бойыма ғайып бұрын. Айдабол мен Күліктен шыққан затым, Мәшһүр деген бір лақап Жүсіп атым. Орта бойлы, қою көзді, пісір мұртты, аққұба бидай өңді қияпатым. Жылым қой тоғыз беске келіп жасым, жарастықты көрнекті сақал шашым. Жел қайықта жүзгі сөзді естуші едім, тұрған күнде домалап өрге тасым. Әкем көпке 73 жасында өткен, дін жолына жас күнде бізді үйреткен, өзі жастай табиғат жолын іздеп, Әбілқасым ишанға қызмет еткен. Бабамыздың аты екен Сер Мұхаммед, Құдайға құл нәуеге нәбиге болған үмбет. Балаларын оқуға сүйрейді екен, екі қолдап жетелеп қылып құрмет.